адам ғой. Бірақ қазір мен өзім кірсетін болсам, онда бүгінгі жұмыстарды кім істейді мен атқарып жүрген жұмыстарымды? Сондықтан мен жалдаймын, ақшасын төлеймін, мүмкіншілік бар, істейді адамдар келіп істесін. Сіздің хоббиіңіз суретке түсіру, жүзу, волейбол ойнау, иә? Иә. Одан басқа? Ай, осында уже қалып баратырмын мен. Волейбол ойнауды қазір соңғы кезде қойып келатырмын, себебі бүйрегімде тас бар қазір. Жүзуге барып жүрмін, соңғы кездері мен велосипед теуіп жүрмін. Демалыс жоқ деп айтуға болады, демалыс. Анда санда мына жеңгенің бір қасиеті бар, ол жақсы қасиет деп мен ойлаймын. Қонаққа бармайды, тойларға бармайды. Шақырған жерге бармайсыздар? Бармайды. Сіз де бармайсыз? Мен барамын. Өзі қонаққа бармағаннан кейін қонақта шақырмайсыздар ма? Көп шақырмаймыз. Құдалымыз, құдаларымыз, жақын туған туысқандарымыз. А былай кейбіріздерде бір коллективтен бір 3-4 адамды шақыруға болады отбасын. Бар болғаны. Себебі жұмысы көп. Қай ұйымның жасаған білмеймін, бір сауалнамаға көзім түсті. Онда айтады, қазақстандық азаматтардың 40% донор ретінде одынмелік болғаннан кейін дене мүшелерін қалдырып кетеді. Беруге рұқсат береді, иә, өзгелерге, мұқтаж жандарға. Мысалы, сіз осындай қадам бадайсыз ба? Мен келісемін оған. Мен келісемін, себебі шын айтайын, біз болашақта осыған кішкене бір мән беруіміз керек. Сондықтан басқа бір адамға өмірін әрі қарай жалғастырып жатса, оның қандай несі бар? Мен бірақ бір нәрсені мен түсінбеймін. Осы Құранға қайшылық бар ма, жоқ па? Жоқ, мешіттің қызметкерлері, имамдар айтып жатыр, бұл қайшы емес деп. Қайшы емес деп, да? Олар айтады, өйткені. Мен сол. Мен бұрындар естіп жүрдім бұл. Осы Құранға байланысты осы қайшы деп бір сөздерді. Кейінгі кезде қазір қайшы емес деп айтып жатыр. Ал бірақ енді осы жағына келетін болсақ, мен өзім көзқарасым. Қарсы емес. Сондықтан мен оған қарсы емеспін. 40-50 жасқа келіп, қиындығы мен қызығын қатар көрген кезінде, жарларын жас қыздарға, келіншектерге айырбастап жатады көп азаматтар. Мысалы, сіз сол азаматтардың санатында барсыз? Жоқ, мен онда жоқпын мен. Ол бір, екіншіде мен бұл мәселе бойынша мен бір әзіретінде айтамын. Сіздің телефоныңыз өзгермепті ғой. Баяғы осы 10 жылда бұрынғы телефон ғой деп айтқан кезіме айтты, мен әйелімен телефонды өзгертпеймін деп. Көріп жүрміз ғой бірақ. Қай сала болмасын. Біздің депутаттардың ішінде бар. Жасырмай айтайын. Басқалардың ішінде бар. Ал депутат ол ерекше болу керек. Ол қалқалаусы. Мына тұрсын қызметкерлерінде жиі кездеседі. Мен оларға олардікі дұрыс емес деп айта алмаймын. Себебі тұрсын қызметкерлерінің ішінде оның бізге бүгінгі отбасы керек пе? Әлде оның тұрсындық шығарған шығармалар керек пе? Сөз айтуға керек дейсіз ғой. Жаңа бір қан, жаңа бір өмір, жаңа бір құбылыстан ерекше көріне бастайды ол азамат. Сондықтан ондай адамдарды мен сөге алмаймын. А бірақ ата бабаларымыз да болды ғой. Сондықтан қарсы мен сөге алмаймын. Неге ғасырдың идеалыңыз Петр бірінші? Бұл Петр Перуді мен 90 жылдар айтқан мен. Қазір өзгерді ме? Мен енді өзгерткен жоқпын ол түрін. Себебі мен бүгін біреулер айтып жатыр ғой. Ел басын айтып жатады, тағы да мысқылданып жатады, оны жасады істемес жоқ. А айтқан себебім ең бірінші Санкт-Петербург қаласын орнатқан, өмір бақи із қалдырған. Біз ол кезде біз орысша оқыдық қой бәріміз. Соған байланысты мен айттым, із қалдырып. Енді мен ол пікірімді өзгертпеймін. Сондықтан Ресей мемлекетінің дамуына үлкен үлес қосқан Петр Первый. Аға, бағдарламамыздың соңында қысқа нұсқа сұрақтар болады, тестеп жүрміз ғой. Шынайы жауап беруге тырысыңыз енді, аяғына дейін. Өзіңізді қанша пайызға жақсы көресіз? Маған біздің үйдегі жеңгем айтады, ай мақтан жақсың ғой, өзіңді жақсы көресің ғой дейді. Қанша пайызға? Қайдан білемін? 100? Айта алмаймын енді оны. Еркектерге жылау ұят санала ма? Жоқ, ол кейбіріздерде еркектерді жылап алған дұрыс. Сіз қай сәттерде жылайсыз? Мен кейбір кездерде, қиын кездерде
болған басыма өткен нәрсе. Сіз ұялатын қылығыңыз, қадамыңыз қайсысы? Ұялатын қылығым айта алмаймын шын айта. Енді кезінде бір өтіріктер шығып қалса, сол кезде ұяласың. Өзіңізге қай атақты лайық деп санайсыз? Сол кезде маған бір ұнағаны қоғам және саяси қайраткер деген. Осы атақты алғыңыз келіп жүр ме? Жоқ, алғым жоқ. Соны атағаны өзім маған жетеді. Қандай маскаларды киесіз? Қандай маскаларды? Қандай маска? Мысалы, маска киіп, мұңқы болып шыға келетін. Не ондай мен өмір. Маска кимейсіз? Киген жоқпын. Жарыңыз сізге лайық па? Лайық. Орфография. Бірінші курстан 5-ші курсқа дейін бірге оқыдық. Орфографияңыз қалай? Сауаттысыз ба? Менде бар қате. Орысша, қазақша? Екі тілде де бар. Сол шығар мен оқуға салмай жүрген себебім біреуі. Сондықтан ба? Да. Құпия сырды сақтай аласыз ба? Сақтай алмаймын. Сізге сондықтан сыр айту қауіпті дейсіз ғой. Ешкім маған сыр айтпайды. Неліктен? Сен білет, мен айтып қоядым да. Сізге сенуге болмайды. Сенуге болмайды. Ал өзіңіз сыр айтасыз. Қажетті керек емес сыр айтып. Сіз өзіңіз айтасыз ба? Мен айтпаймын. Сырласы ешкім жоқ па сонда? Мен бәрін үшін айтып тастаймын бәрін. Құпия деген сізде мүлдем жоқ? Жоқ, менде құпия деген жоқ менде. Қызық екен. Қайсы басымдыққа ие? Әйелдердің әдемілігі ме, әлде ер азаматтардың интеллектісі ме? Ер азаматтың интеллектісі шығар. Әдемі әйелдерден қорқасыз ба? Нәзік жандылардан? Енді мен айта алмаймын қорқамын деп. Себебі егер де ол әйел адам әдемділігімен тағы да еще өзінің білімділігін көрсетіп жатса, менен гөрі онда қорқу мүмкін. Неге асфальтты, тас жолды қара түспен